армысыздар, Атамекен бизнес ченнелда сіздерді мәдени жаңалықтармен таныстыратын мен Мереке Қуанышбекқызы. Алдымен кино әлеміндегі жаңа туындылармен бастасақ. Соңғы уақыттарда отандық кино туындылар көрермен тарапынан жақсы бағалануда. Кезекті жаңа отандық туынды сіздердің көңілдеріңізден шығар деген үміттеміз. Криминалдық комедия жанрында түсірілген «По любви» фильмі 25 қаңтардан бастап көрсетіледі. Фильмде Руслан мен Света атты қос ғашықтың басына түскен шытырман махаббат хикаясын баяндамақ. Руслан сүйікті қызының көңілін аулап, өзіне ғашық ету үшін көптеген амалдар қолданады. Сүйіктісіне көп бағалы сыйлар жасау үшін бұзақылардан үлкен көлемде қарызға ақша алады. Алайда оны қайтарудың уақыты келгенде барлығы қиындай түседі. Фильмде Фархат Абдраимов, Жандос Айбасов, Гүлнара Селбаева сынды танымал актерлерді көре аласыздар. Я все понял, пацаны. Твои проблемы с парнями – это твои проблемы. Келесі жаңа туындының ерекшелігі түсірілген фильмнің сценарийін жазып және оны таспалаған бір адам. «Девушка в тумане» итальяндық триллер криминал картинасының сценарийі мен режиссері Доната Каризи. Бұл фильмдегі оқиға желісі Альпадағы кішігірім қалашықта орын алады. Онда үйінен шығып, үсті-үсті жоғалып кеткен 16 жасар Анна Луды табуға арнайы барған Фогель детективтің осы қалашыққа келуімен басталады. Детективтің ең басты күдіктілер тізімінде қыздың мектептегі ұстазы Лорис Мартини түседі. Алайда оқиға ол ойлағаннан да қиындай шиеленісе түседі. Картина 25 қаңтардан бастап көрермен назарына ұсынылады. Вы не знали? Где ты был, когда пропала девочка? Репортеры уже в курсе. Скоро их здесь будут тучи. 83 жыл бұрын туған алғашқы қазақ операсы «Қыз Жібек» бірден ұлттық музыкалық өнердің «Інжу маржаны» ретінде танылды. Жібек пен Төлегеннің қайғылы махаббаты туралы аттас халық лира эпостық поэманың негізінде либреттоны белгілі драматург және жазушы Ғабит Мүсірепов, ал музыкасын Евгений Брусиловский жазды. Композитор қазақ халық әндері мен күйлерін сонымен қатар халық сазгерлері Ыбырай, Мұхит, Жаяумұса, Тәттімбеттің шығармаларын еуропалық аспаптау мен гармония өнерін қазақ музыкасында батыл қолдана білді. Астана опера залында 28 қаңтар күні сағат 18:00-де «Қыз Жібек» операсын тамашалай аласыздар. 25 қаңтар күні Мұхтар Әуезов атындағы драма театрында біздің дәуірімізге дейін өмір сүрген біздің арғы тегіміз сақтар туралы сол кездегі ең құдіретті қолбасшы парсы патшасы кирдің шапқыншылығынан қорғап қалған еш жеңіліс көрмеген сақ патшайымы Таймирис туралы қызықты тарихи спектаклін тамашалай аласыздар. Ғабит Мүсірепов атындағы қазақ мемлекеттік академиялық балалар мен жасөспірімдер театрында 28 қаңтар 17:00-де адами қасиеттерді насихаттайтын «Қара шекпен» спектаклі қойылады. 26 қаңтар күні Астана операның камералық залында «Париж Астана» Дебюссиден Жұбановаға дейін аспаптық музыка концерт өтеді. Осы кеште Франциядан келген музыкант қонақтар қазақстандық композиторлардың музыкасын орындаса, қазақстандық әртістер француз авторлардың шығармаларын ұсынатын болады. Қалибек Қуанышбаев атындағы драма театрда премьера 27 қаңтар 19:00-де Шыңғыс Айтматовтың «Арманым әселім» шығармасының негізінде сахналатын «Әсел» қойылымы көрермен назарына ұсынылады. Спектакльде адам өмірі жолы қайда қалай бастайтыны, немен тұйықталатыны беймәлім екендігі, кездейсоқ таныстық басталған Ілияс пен Әселдің шынайы махаббаты, олардың басындағы бақыт қасқағым сәттері арқылы бейнеленеді. Ұлы Отан соғысының ең қайғылы күндерінде әйгілі армян композиторы Арам Хачатурян «Спартак» балетін жазған болатын. Міне, бірнеше 10 жылдықтар бойы «Спартак» балеті әлемнің көптеген театр репертуарларының бет-бейнесі болып келеді. Астана опера залында «Спартак» балетін 24 қаңтар күні сағат 19:00-де тамашалай аласыздар. Спорттық іс-шараларға кезек берсек. Барыс Арена мұз айдынында 23 қаңтар күні сағат 19:30-да Барыс хоккей клубы мен Автомобилист хоккей клубы арасында кездесу өтеді. Өз сүйікті командаңызға қолдау көрсетіңіз. Бүгінге осы, демалыс күндеріңізді афишамен жоспарлаңыздар.